Сәлем, сәлем! Ал, құрметті достар, уже келесі кезекте бізде финал, білесіздер, иә. Сіздерге салонда бүгін әдемі болып, осы хабарландыруды айту үшін киініп алдым. Ал, достар, финал кезекте автокөлік, Opel Astra автокөлігі. Ойлаңызшы, 1500 теңгеге билет аласыз, небәрі 1500 километрлік жерге сіз теп тегін өзіңіздің көлігіңізбен барасыз. Өте керемет емес пе, сізге бұйыртып кетсе? Сол үшін 1500 теңгеге бір билетке плюс бір билет сыйлық. Финалда билеттер саны мүлдем аз болады, шектеулі, белгілі бір ғана количествода болады. Сол үшін үлгеріп қалыңыз. Алтын, түрлі сыйлықтардың барлығын ойнатып болдық. Және де, достар, келесі автокөлік ойнататын финалда міндетті түрде жасырын сыйлықтар болады менің жеке атымнан. Сол үшін мүлдем мұңаймаңыздар дегім келеді, өйткені сыйлықтардың саны көп болады. Жаңа аяқ асты киім сатып алдық, запасной киім алып шықпап едік. Туф, ей, привет деші, привет. Достар, бүгін мен осындай керемет сыйлыққа ие болдым, Битбокс парақшасы ұсынған. Егер де осындай жақындарыңызға сыйлық сыйлағыңыз келсе, Битбокс парақшасына өтіңіздер, көріңіздер, тіркеліңіздер. Хадиша, неге Айзамен ұрысып қала бересіз? Неге ұрыса бересіз или сізге ұрыса бере ма? Екеуміздің ойымыз бір жерден шықпай қалады да. Сондай да. Бұның сөзі маған Неге ұнамайды сізге? Маған сөзім оған өтпей ма, білемін ғой. Мен сөйлеп қалсам, бұл бір жер не қылып отыра ма, бүйтіп сөйтіліп кете ма, сөйле, сөйле, қанша сөйлеп жатыр деген сияқты ше. Сен осы жаққа келді деп ойлаймын. Ештеңе білдіріп жатқан жоқсыздар ма? Ей, мен сен шығып кетпе дедім. Айза, неге сізге Хадиша ұнамайды? Неге всегда сол кері сөйлеп отырасыз? Ұнамайды емес, просто енді пікірлері ұнамайды. Өзі жақсы адам, бірақ пікірлері онша емес, білмеймін, вроде бы. Келіп едім, қараңыздаршы, мына жақтағы елканың әдемісін. Жаңа жыл прям чувствуется бар ғой. Мен негізі кірпікке жазылған едім, кірпікке үлгермей жатырмын. Сонымен енді қазір Мегаға, Золотое яблокоға келдім. Ашылғалы бері енді келіп жатырмын өзіме сыйлық таңдауға. Саламатсыз ба? Туған сізге Данияр деген жігіттен. О, рахмет, рахмет, Данияр, рахмет. Ал, достар, әне міне дегенше 26 жасым міне деп келіп қалды. Енді 26 жас мен үшін берекелі жас болсын. Үйге келсем, мына жақ сюрприз күтіп отыр екен. Рахмет, жандарым, сол анда панда және де Шерхан, рахмет, родной. Мынаны қарасаңыздаршы, мына тортты, құдай ау! Кола, пепси, Меруерт, секси. Мәссаған, мен мынаған енді сәйкес келу керексің ғой. Даниярға рахмет, қыздарға рахмет, гүлдерге. Жандарым, сол жақсы көремін. Ететініме мен 100% сенімдімін, тем более қасында мында мотиватор қыз болса, келіншек болатын болса. Достар, қалайсыздар? Менде бәрі жақсы, көңіл күй өте керемет. Барлық құттықтауларыңызға рахмет. Маған өте приятно болып жатыр. Бір сөзбен айтқан кезде, мен таң атпай қазір жұмыстармен шықтым. Ал да, с собой кеше мегаға барып таппаған нәрсемді осы жақтан таптым. До сих пор даже. Ready?